Ассалаумағалейкум, мүфти мен Қазақстанның имамдары. Сендерге үндеу жолдайын деп отырмын. Сендер елді Құдайдан қорқыңдар деп қорқытасыңдар да, өздерің келген кезде Құдайдан қорқуды ұмытып кетесіңдер. Сендер кәпірлер менен тәңіршілер түгір атеистерге де ақшасын алып жаназасын шығара саласыңдар. Ондай практиканы қойғандарың дұрыс болады. Сонда ғана халықтың алдында авторитеттерін көтереді. Сол сияқты неке жасағанда да кім екенін сұрамайтындар, әйтеуір неке жасай саласыңдар. Сондықтан да қайталап айтам, егер авторитеттеріңді көтергілерің келсе, осындай практикаларыңды қойыңдар. Құдайдан қорқыңдар, жай қорықпай шын қорқыңдар. Сендер өздерің сопының бірісіңдер ғой, Құдайдан қорқамыз дейтін. Шын қорықсаңдар, сонда ғана нағыз мұсылман боласыңдар.